Жаңақорған шипажайы, Байқоңыр ғарыш айлағы және Қамбаш көліндегі демалыс орны Қызылорда облысының аймақты туристтендіру картасына енді. Қамыстыбас көлдер жүйесіндегі туристік жобалар қазір Арал ауданы экономикасының негізгі саласы саналады. Жыл сайын тынығу маусымында Қамбашта орналасқан 100-ге жуық кәсіпкерлік нысанынан жергілікті бюджетке 20 миллион теңгеден астам табыс түскен. Алайда әлемдік пандемия мен қуаңшылық салдарынан су айына 3 жыл бойы демалушы қабылдай алмады. Биыл кемеріне жеткен Қамбаш жағалауында кәсіпкерлер қызу тірлікке қайта кірісіп жатыр. Қызылорда облысындағы ең үлкен көлдің ерекше емдік қасиеті бар. Сондықтан айдынның мөлдір суы мен құмды жағалауын аңсап алыс жақыннан келетіндер көп. Күніне 500-дей, ал сенбі жексенбіде демалушылар қатары 2000-нан асып кетеді. Қазалдан келіп тұрып демалуға. Биыл міне су келіп жақсы болды. Иә, қанша халық демалып жатыр. 2 жыл бұрын осы су тартылып біз келе алмадық. Содан кейін осы келіп тұрғанымыз. Осы Арал ауданы бойынша осы жерде Қамбашқа келеміз. Каникул күнінде Қамбашқа келіп суға түстім. Өте күшті су. Каникулға салғаны әкеме Қамбашқа барайық деп айттым. Өткені бұяқтағы судың бәрі керемет. Сонымен суы тамаша, табиғат жанға жайлы, бірақ сервис нашар. Қамбаш демалыс аймағында 17 жеке кәсіпкер туристерге қызмет көрсету үшін 61 демалыс үйін дайындап қойған. Алайда сол баяғы тазалық жағы сын көтермейді. Медпункт болса, өте тамаша, я, мусорный жәшіктер болса. Балаларға мына шағалауға андай зон тик сияқты нелер орнатса дейм, балалар ойнайтын шамал зона істесе. Катамаран болса. Басырақтар мен салыстырғанда шамалы нашарлау. Кондиционер бар ғой, просто неқта тоқ көтермейді та. Оған қоса тұрғындар Қамбаш көліне кіре беріс 1,5 шақырым жолға асфальт төселіп, арнайы автотұрақ салынса дейді. Жалпы Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізі бойында орналасқандықтан әлемнің 4 бұрышынан Байқоңыр ғарыш айлағына ағылған саяхатшылардың көбісі салқын сабатты көлге соқпай кетпейді. Отандық 7 туроператор алып космодромнан бөлек Қорқыт Ата кесенесі мен Қамбаш көліне де бағыт ашып отыр. Бірақ туристік тартымдылықты тұралаған сервис құртып тұр. Жалпы енді бұл жағажайдың құжаты жоқ қой. Жағажайдың құжаты жоқ, құжаты болмағаннан кейін ешкімнен требет ете алмайсың ол. Заңда тұрғаннан кейін ол нақты иесі болады оның. Сосын содан требет етеді бәрі, тазалықты да, нені де. Облыс бойынша 2 ақ жағажай бар, Қызылордада. Иә, заңдастырылған 2 жағажай бар, иә. Облыс бойынша. Енді мына көл, Аққұмшық жағажайы деген ең үлкен жағажай ғой. Бұл заңдастырылу керек. Бұл жерде агротуризм, этнографиялық тарихи туризм қолға алынбақ. Жақын болашақта бұл мекенге газ тартылса, қыстық туризмді дамыту жобалары да бар. Бірақ әзірге бәрі қағаз күйінде. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарап үшін Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.